Жаңа жыл, жаңа қадам, жаңа бағыт. Қала әкімі Ерлан Айтаханов 3-ші мегаполистегі жаңа жылдық шыршаның шамын жақта. Бектігі 14 метрді құрайтын шыршаға 1000 метр жарық шамдар мен 150 дана алтын шар, 120 түрлі ойыншықтар безендірілген. Мерекелік шарада қала тұрғындары театрланған қойылыммен отшашуды тамашалады. Осы тұста қала басшысы өтіп жатқан жылға өкпе жоқтығын, келер жылда үміт көптігін айтты. Шымкент тәуелсіз мемлекет достастығы елдерінің мәдени астанасы. Келер 2020 жыл қала үшін маңызы зор болмақ. Жыл сайын дәстүрге айналған мереке, жаңа жыл баршамызға бір үміт әкеледі. Ойымыздағы бір жаңа жылда бір жоспар құрамыз. Сол орындалса да екен дейміз. Міне, Шымкент қаламыз республикалық статус деген алып не екінші жыл жаңа жылда қарсы алғалы тұр. Тай-тай басып, өсіп, өніп келе жатқан жағдайымыз бар. Баршаңызға осы жаңа жылда мен жақсылық тілеймін. Осы кет баратқан жыл қала үшін жаман жыл болған жоқ. Тәуелсіздігіміздің 28 жылдығын атап өттік. Қаламыз ТМД елдердің мәдени астанасы болып бекітілді. Париж қаласында ЮНЕСКО-ның отырысында көне қаламыз, шын қаламыздың 2200 жылдығы тарихы бар датасы белгіленді. Бұның бәрін мен тек қана жақсылыққа жорымағайын. Себебі қазақ халқы ешіл халық. Қандай мақсат қояды, қандай жоспар қояды, соның бәрі орындалады. Ниетіміз ақ болса, еңбегіміз адал болса, қаламызды сүйсек. Алдымыздағы жыл үлкен жыл біз үшін.